Ауданның 90 жылдық мерейтойын төле биліктер толағай жетістіктермен қарсы алып жатыр. Қай саланы алып қарасақ та ілгерілеушілік байқалады. Кәсіпкерлік және туризм саласындағы көрсеткіштер бойынша аудан өңірде үздіктер қатарында. Ал өлкенің әлеуметтік-экономикалық дамуы 5 жылдық жоспарға сәйкес қарқынды түрде жүргізілуде. Ауданымыздың жетістіктерін 8 айдағы жетістіктерін айтатын болсам, экономиканың басты көрсеткіш болып табылатын жалпы өңірлік көлем біздің 2022 жылдың 8 айында 77 миллиард 900 миллион теңгені құрады. Немесе 2021 жылдың тиіс кезеңімен салыстырғанда 5.4%-ға артығымен орындалды. 2021 жылы 8 миллиард 73 миллион теңге болған. Ал өнеркәсіп саласына келетін болсақ, бізде ауданымызда өнеркәсіп саласында аудан аумағында 20 кәсіпорын, оның ішінде 2 ірі және орта, 15 шағын және 3 қосалқы кәсіпорындар жұмыс атқаруда. Өнеркәсіп саласында 2022 жылдың басынан 27 миллиард 753 миллион теңгенің өнімі өндіріліп, былтырғы жылдың тиіс кезеңімен салыстырғанда нақты көлем индексі 87% құрап қалды бірақ. Бізде мынау өнеркәсіп саласында биыл өздеріңіз білесіздер, ауданымызда балмұздақ пен мынау фудмастер бар. Былтыр осы 8 айында 31 миллиард 160 миллион теңгенің өнімі өндірілген болатын. Оның ішінде қайта өнеркәсімде 2022 жылдың басынан 25 миллиард 625 миллион теңгенің өнімі өндіріліп, былтырғы жылдың тиіс кезеңімен салыстырғанда нақты көлем индексі 82% болды. Ауданымызда құны 1 миллиард 700 миллион теңге болатын 3 инвестициялық жоба іске асырылуда, нәтижесінде оны 205 адаммен жұмысты қамтимыз деп отырмыз. Ал енді кәсіпкерлік саласына келетін болсам, кәсіпкерлік саласында жұмыс істейтін субъектілер саны бүгінгі таңда ауданымызда 8120, соның ішінде жұмыс істеп тұрған 7882, немесе 97% құрайды. Ал жұмыспен қамтылғандар саны 16700 адам. Олардың өндірген өнім көлемі 8 айда 29 миллиард 550 миллион теңгені құрайды. Ал өткен жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда бұл 104.3% құрап отыр біздің ауданымызда. Сонымен қатар кіші және орта бизнес дамыту үшін жыл басынан 6100 жеке азаматтарды 3 миллиард 921 миллион теңге несиемен қаржыландырылды. Ол қаржыландыру қоры жаңа бізде оңтүстік не бар. Сонымен қатар ырыс микроқаржы ұйымынан 8 айда 296 миллион 100 мың теңгенің жобасы, 39 жобасы қолдау тауып, қаржыландырылды. То есть 2021 жылды тиіс кезеңмен салыстырғанда бұл 241 миллион теңгенің қолдау тапқандығын. Бизнестің жол картасы 2025 жылғы бизнесті қолдау мен дамытудың мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде жаңа бизнес идеяларды іске асыруға мемлекеттік гранттар беру бойынша ауданнан 38 жоба қатысып, оның ішінде іріктеуден жалпы 10 миллион теңгеге 2 жоба өтті. Жылдың соңына дейін даму қоры арқылы қаржыландырылатын болады. Ал инвестицияға келетін болсақ, негізгі капиталға бағытталған инвестициялар көлемі 2022 жылдың 8 айында 10 миллиард 892 миллион теңгені инвестициясы тартылып, былтырғы жылдың тиіс кезеңімен салыстырғанда 109.2% құрады. Немесе былтырғы жылы осы уақытта 8 аймен 9 миллиард 658 миллион теңгені өнім өндірілген, инвестициясы тартылған. Туризм саласына келетін болсақ, негізгі ауданымыздың бізде Төле би ауданында негізгі туризм ғой дамыған.
turizm саласына келетін болсақ, бұл бағытта бүгінгі таңда 76 нысанда жұмыс жасауда біздің Төлеби ауданында. Оның ішінде біреуі шаңғы базасы, өздеріңіз білесіздер. Төрт емдік сауықтыру кешені бар, 71 демалыс аймағы, 64 саяжай бар. Жалпы 2022 жылдың 8 айында ауданымызға 29200-ден астам демалушылар келіп, олар 586 миллион теңгеге қызмет көрсеткенбіз. Бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасы мен кәсіпкерлік қырандары жобасы арқылы қаржыландыру нәтижесінде жеке кәсіпкер Еспенбетов, мысалы, мынау Дихангөл елді мекенінен Дихантау деген құны 57 миллион теңгелік саумал мен емдеу сауықтыру кешенін ашты. Бір тәулігіне 25 адамды қабылдайды. Көксебек ауылдық округінде сақ демалыс аймағы бар бізде. Ол жерде сакский баня бар. Сонымен қатар 3 балық асырап отыр. Ол жерде 3 бассейн істеп карп пен бүгінгі таңда форель ұстап отыр. Бірақ биыл басталғаныменен ол келесі жылы қызмет көрсетеді ауданымызда. Кеме қалған ауылдық округінде өздеріңізге белгілі бүкіл Қазақстан білет десек те болады, Алматау сауықтыру кешені бар. Сол жерде спорт кешені менен закрытый стадион ашып жатыр. Жабық стадион ашып жатыр да, ол биыл өткізеді. Оның құны 2 миллиард 650 миллион теңге. Осындай жеке кәсіпкерлердің өзінің инвестицияларынан біздің ауданымыз биыл шығады деген ойдамыз. Ауыл шаруашылығы саласына келетін болсақ, ауыл шаруашылығы саласының өнім көлемі 2022 жылдың 8 айында 34 миллиард 235 миллион теңге болып, нақты көлем индексі 103.9% құрап отыр. Немесе 2021-дің тиісті кезеңімен салыстырғанда 29 миллиард 575 миллион теңге болған. Оның ішінде мал шаруашылығында 21 миллиард 800 миллион теңге, егін шаруашылығында 12 миллиард 400 миллион теңге. Жыл соңына дейін бір жобаны іске асыруға жоспарлануда. Ол мынау кеме қалған ауыл округінде Қазығұрт бақтары деген бізде үлкен 121 гектарды құрайтын алма бауы бар. Сол жерде өздері құны 150 миллион теңге құрайтын жаңа баудағы жиналған алманы склад дейміз ғой, былай қойма салып жатыр. Оны биыл бітіреміз деп жатыр. Оны бітірген жағдайда ол қоймада 10 адам жұмыспен қамтылатын болады. Ауыл шаруашылығы саласындағы негізгі көрсеткіштердің орындалу барысы болатын болса, бұл енді көп. Тамшылап суғару 150 гектар десе, соны 83% орындағанбыз. Суармалы жердің көлемін ұлғайту жұмыстары бойынша 165 гектар берілетін болса, біз соны межені 92% орындадық осы 8 айда. Тамшылап суғару жаңа айтып өттім, 150 гектар берген болатын болса, соны 83% орындадық. Ауыл шаруашылығы технологияларын жаңарту 53-тік беретін болса, оны 100% орындадық. Біз 8 аймен толық орындап біттік. Сонымен қатар қарқынды баудың көлемі Қазығұрт бақтары керемет агро 3 жыл ішінде 160 гектарды құрап, өнім көлемі 2021 жылғы 1,5 мың тонна орнына ағымдағы жылы 3,5 мың тонна алма аламыз деп біз есептеп отырмыз. Жаздық алмаларын теріп болды, күздік алмаларының науқаны басталды. Бізде 20-25 гектар жерге жүзім өндірілді. Осы Қазақстан елді мекенінде Көксөйек ауылы округінде. Ол іске асып, жұмыс бүгінгі таңда өнім беріп жатыр. Ол жоба іске қосылған толығымен. Ал енді мынау бізде мынау таулы аймақ болғаннан кейін форель жақсы болады деп көп адамымыз балық шаруашылығымен айналыссақ па деп жатыр. Осы жақында 1 мамыр ауылы округінде тағы осындай үйдің үйіргелігі жерінен 10 соттық жерінен 2 бассейн ашып, қолдан агроттың жерінен кәдімгідей өздері форельменен карп өндіріп жатыр оларда. Әзір 10 мың шабақ тастаған, күзде аулау барысында
жаңағы 10 тонна мал қаламыз деп жоспарлап отыр оларда. 2-3 кәсіпкер келді, есінде жыл жер тауып берді біздің біз балық шаруашылығымен айналысамыз деп. Енді бізге де ауданымызға келгені жақсы ғой, кәсіпкерлердің бәрі жер қарастырылуда бүгінгі таңда. Мал шаруашылығы саласына келетін болсақ, 2022 жылдың бүгінгі 8 айында 21 миллиард 654 миллион теңгенің өнімі өндіріліп, нақты көлем индексі 102.1% құрады. 2021 жылы 8 айында 19 миллиард 352 миллион теңгені құрағанбыз. Облыстық көрсеткіш 102. Тойс облыстан асып, облыстық көрсеткіштен асып отырмыз біз. Ірі қара мал басы былтырғы жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда 98.1%. Былтыр 69.900 бас ірі қара, қой 97.900 бас, ешкі 8.000 бас, жылқы 114.700 бас, құстар 199.500 бас құрады. А ет өндіру болатын болса 10.694 тонна ет өндіріліп, сүт өндіретін сүтке келетін болсақ 52.160 тонна сүт өндірілді. Жұмыртқаға келетін болсақ 13.384 дана жұмыртқа өндірілді бүгінгі таңда. 2022 жылдың 8 айындағы жоспар 110.6%-ға немесе 179 миллион теңгеге жоспардан артық орындалды. Жоспар 1 миллиард 692 миллион теңге, нақты түскені 1 миллиард 872 миллион теңге. 2021 жылдың 8 айында жоспар 115%-ға немесе 129 миллион теңге артығымен орындалған болатын. Ал шығыстарға келетін болсақ, 2022 жылдың 8 айындағы шығыстардың жоспары 14 миллиард 281 миллион теңге 649 миллион болса, кассалық игерілуі 14 миллиард 248 миллион теңге. Немесе 99.8% құрады. Төлебиде аудан халқының тұрмысы жылдан жылға жақсарып келе жатқанын бірнеше факторлардан аңғаруға болады. Мысалы, теп-тегіс жолдар, жаңаланған электр жүйесі, табиғи газ жеткен елді мекендер саны артқан. Түсірілім барысында жауапты маман инфрақұрылыммен қамту бағытындағы атқарылған жұмыстар барысын толыққанды баяндап берді. Ендеше бірге тыңдайық. Биылғы жылдан бастап бұрын аудан әкімдері округтерге жылына бір рет есеп беретін болса, биыл осы 22 жылдан бастап әр квартал сайын бір округке жылына 4-4 есеп беріп жатыр. Мен сіздерге қазір осы өзіміздің Төлебе ауданының осы 9 айында атқарылған жұмыстар бойынша аудан басшысы есепке барған кезде осы елді мекенде көтеріліп жатқан мәселелер бойынша қысқаша өзім салам бойынша тоқтала кетейін. Жалпы біздің Төлебе ауданы бойынша көптеген жұмыстар атқарылып жатыр. Оны өздеріңіз де көріп жүрсіздер. Жетімен келетін болсам, жалпы мынау жол саласы бойынша күрделі мәселе жол саласы болғандықтан мен сіздерге жол саласы бойынша айтып өтейін. Жалпы бізде аудан бойынша облыстық маңызы бар жолдар 259-84 шақырым болатын болса, 2023 жылы жылдың соңына дейін 100%-ға жетеміз деп отырмыз. Қазіргі таңда бізде облыстық маңызы бар жолдарымыз 87.7% құрап отыр. Келесі жыл 23-тің соңына дейін 100% қанағаттандырарлық жетеміз деп күтіп отырмыз. Аудандық маңызы бар жолдарымыз жалпы 170 шақырым құрайтын болса, қазіргі таңда 90%-ға жетіп отырмыз. Жыл соңына дейін бұл көрсеткішті де 94-95%-ға дейін биылғы жылдың соңына дейін жетеміз деп жоспарлап отырмыз. Жалпы бізде аудан ішкі кіші көшелеріміз бар. Кіші көшелеріміздің қанағаттандырарлық жағдайы 73%-дан биыл жылдың соңына дейін 81%-ға жетеміз деп жоспарлап отырмыз. Жалпы қысқаша мәлімет үшін айтып өтетін болатын болсам, өткен жылы аудан бойынша ішкі көшелеріміз 49 көшемізге 2021 жылы мына ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында 49 жолға орта жөндеу жұмыстары жүргізілген болатын болса, биылғы жылдың өзінде мына 22 жылдың өзінде 22 көше ішкі көшелеріміз ағымдағы жөндеуден өтіп жатыр. Және мына облыстық маңызы бар 4 көшемізге күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жалпы жол бойынша бізде басқа аудандардан салыстырған кезде бізде әлдеқайда ілгері деп айта аламыз. Қанағаттандырарлық жағдайымыз өте жақсы. Жалпы мына ауыз су саласы бойынша тоқтала кететін болсам, біздің Төлебе ауданы бойынша 55 елді мекен бар. 55 елді мекеннің 54 елді мекені орталықтандырған ауыз сумен қамтылған. Бір елді мекеніміз қалды. Жалпы мынау Зертас ауылы округі жаңа күш елді мекеніміз деген жаңа күш деген елді мекеніміз бар. Осы елді мекенге қазір біз жобалық сметалық құжаттардың бәрін жасап, 260 миллион теңгеге облыстық басқармаға мынау нақты неге бюджетный комиссияға
қаржыландыру ұсынып қойдық. Егер де осы ауылымыз биылғы жылы қолдау табатын болса, жалпы Төлебе ауданы бойынша орталықтандырылған ауыз су құбыры 100% тартылады деп күтілуде. Жалпы бізге биылғы жылдың өзінде ауыз су саласы бойынша көптеген жұмыстар атқарылып жатыр. 5 елді мекенімізге кәдімгі үлкен күрделі құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Атап айтатын болсам, Қасқасу ауыл округінде Керегетас елді мекеніне, Алатау ауыл округі Нысанбек елді мекеніне, 1 мамыр ауыл округі Бейнеткеш елді мекеніне және мына 1 мамыр ауыл округіндегі Жаңажол елді мекеніне, Зертас ауыл округіне, Зертас елді мекеніне үлкен құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Бұл жұмыстардың бәрі биылғы жылы осы 2022 жылы қазан айында, қараша айында толық жұмыстардың бәрін аяқтап, халықты сапалы ауызсумен қамтимыз деп күтілуде. Бұның өзі біздің аудан үшін үлкен көрсеткіш деп білеміз. Және одан бөлек біздің аудан бюджет есебінен осы Ленгір су мекемесінің тарапынан 200 миллионға жуық қаржы қаралып, биылғы жылы 20 нысанға ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілді. Бағанағы айтып өткен 5 нысаным күрделі жөндеу болатын болса, 20 нысанға елді мекендегі 20 нысанға ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр қазіргі таңда. Бұл нысандардың бәрі биылғы жылдың осы жылдың соңына дейін толық аяқтайтын боламыз. Көктерек деген бұлақтан су келеді Ленгір қаласына. Соның басына үлкен су тазалайтын ғимарат қойылады, фильтр. Кәдімгі бізге енді ол жұмыстарды қазір басталды. Жалпы 600 миллионға жуық қаржы қаралды. Жұмыстар қазір кестеге сәйкес жүргізіліп жатыр. Бұлақ көзінен шыққан су бағанағы біз қазіргі таңда құрылыс жұмыс жүргізіп жатқан фильтрация, мынау тазалағыш ғимарат қойылып жатыр. Соған кеп құйылады. Соның басына қазір 2200 кубтық үлкен резервуар салынып жатыр. Сол жерден тазаланып Ленгір қаласына таза фильтрдан өткен таза су келетін болады. Бұл жұмыстарда қазіргі таңда жұмыстар жүргізіліп жатыр. 23 жылға өтпелі. Келесі жылы 23 жылдың осы 6-7 айларында толық Ленгір қаласы таза ауыз сумен қамтылады деп күтілуде. Алдағы 23-24 жылдары бізде 100% бізден судан ешқандай бізде проблема болмайды. Мына электр бағаналар бойынша да қысқаша тоқтала кететін болсам, жалпы биылғы жылдың өзінде өткен 21 жылдан өтпелі 32 көшеміздің бағаналары толық ауысып жатыр. Биылғы жылы аудан бюджет есебінен 8 көшеміздің бағанасы ауысып жатыр. Облыс бюджет есебінен ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында жалпы тағы да 6 көшеміз ауысу жүйелері, мына электр бағаналарын ауыстыру, мынау кабель, сип кабель тарту жұмыстары толық жүргізіліп жатыр. Жалпы пайызбен алатын болсам, бізде электр энергиясының қазіргі көрсеткіші биыл жыл соңына дейін 89%-ға, 78%-дан 89%-ға жетеді деп күтілді. Ол дегенде біздің аудан үшін бір жақсы жұмыс деп айтуға болады. Сонда 11%-ымыз қалды. Ол 11% ескірген бағаналардың бәрін біз алдағы 23-24 жылдары, жалпы 25 жылдарға дейін толық біз мынау ауданымызды сапалы электр қуатымен қамтимыз деп жоспарлап отырмыз. Газдандыру мәселесін тоқтала кететін болсам, жалпы бізде 55 елді мекен болатын болса, қазіргі таңда 48 елді мекеніміз толық газға қамтылған. Толық газға қамтылған, газға қосылмаған 7 елді мекеніміз бар. Қасқасу ауыл округі мен Қоғалы ауыл округі. Биылғы жылы ұлттық қор есебінен республикалық бюджеттен қолдау тауып, қазіргі таңда қарқынды жұмыстар жүргізіліп жатыр. Атап айтатын болатын болсам, Қасқасу ауыл округінде 4 елді мекеніміз, Қоғалы ауыл округінде 3 елді мекеніміз, жалпы 7 елді мекенімізге газ кіргізу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Осы биылғы жылдың соңына дейін Қоғалы ауыл округіне толық газ береміз, бана 3 елді мекенімізге. Қасқасу ауыл округінде 4 елді мекеннің толық газ құбырлары жұмыстары аяқталады. Тек ары қарай газға қосу жұмыстары ғана қалады. Сол келесі жылдың 23 жылдың басына қарай бағана Қасқасу ауыл округінің 3 елді мекеніне де газға қосамыз деп жоспарлап отырмыз. Жалпы бізде уже 23 жылдың ішінде 100% Төлебе ауданы газбен қамтылатын болады. Одан бөлек бізде мына жобаға кірмей қалған ішкі көшелеріміз бар. Осы Ленгір қаласында, мынау Келтас ауыл округінде, Көксәйек ауыл округіндегі ішкі көше бана 5 үй, 6 үй, мына 1 мамыр ауыл округтерінде жоба қалмайға кірмей қалған майда-майда 10 көшеміз бар. Оған да биылғы жылы, осы 22 жылы аудан бюджет есебінен қаржы қаралды, облыс бюджет есебінен қаржы қаралды. Ол жұмыстарда қазір қарқынды жұмыс жүріп жатыр.
Bağanağı işki kalan joba kirmeyen 10 köşemizde osu kazan ayının soğuna deyin tolık gaza kosup beremiz. Gaz salası boyunca da bizde öte jumış jakşı jürüp jatır. Osu biylgı jıldın soğunda İkileşi yılın ortasında tolık 100% gazmen kamtıymız Tölübe Ağdan. Kar jüyesi de bizde özekti meselelerin biri. Bizde jalpı Ağdan boyunca 108 köp kabatlı üyümüz var. Bugünkü tanga deyin bizde osu kar jüyesi boyunca tırgındardan narazılık tuğunda batkan. Bizde köp arşağımlar köp tüyordu. Biyılgı jılı, 2000 ötken jılı, 21 jılı, tolık 21 jılın sonun ayağında jobalık, simetalık kusatların bəri şasa alınıp, biz bana Respublikağa ısınan bulatımız 2 milyard 600 milyon tengege. Kazir tanda bu jumıslardın bastamasına oblıstık büjetten bizge 100 milyon tenge karşı karaldı. Bastamasına kazir jeñpaz anıktalsa osu kazan ayanın soğuna deyin bu jumıslar bastalatın buladı. Kar jüyesi boyunca. Jalpı bu nisan 2023 yılga ötpeli nisan. Ötpeli nisan. Jäne budan bölök bizde Leңгір қаласында ең өзекті мәселесінің біреуі осы кәрі жүйесі болса, екіншісі мына Алатау подстанциясы деген бізде осы төбедегі жоғарғы мөлтегі аудандардың бәрінде мына жаңа массивтеріміз бар. Бірінші мөлтегі аудан, екінші мөлтегі аудан, үшінші мөлтегі аудандарымыз, Алатау мөлтегі ауданы, Самал мөлтегі ауданы, Қазығұрт мөлтегі ауданы деген аудандарымызда бізде мынау жарық, мынау электр энергиясының күштеп бергендіктен өте слабый кәдімгі біз сапалы электрмен қамтылмай отырған болатынбыз. Бұл нысанға да биылғы жылы 2 миллиардтың үстінде сумаға жобалық сметалық құжаттары әзірленіп, бұл да кәдімгі республикаға ұсынылды, қаржыландыруға қолдау тапты. Қазір облыс бюджет есебінен 50 миллион теңге қаржы бастамасына қаржы қаралып, жеңімпаз анықталды. Уже қазіргі таңда уже бұл Алатау, үлкен Алатау подстанциясының құрылысы да басталып жатыр. Бұл нысанда 2023 жылға өтпелі. Осы банағы 2023 жылы осы подстанциямыздың құрылысын аяқтап алатын болсақ, бізде Төлебе ауданында ешқандай мынау электр энергиясынан бізде ешқандай кемшілік, былай айтқан кезде проблема болмайды деп жоспарлап отырмыз алдағы уақыттарда. Жалпы мынау абаттандыру мәселесі де бізде ол назардан тыс қалған емес. Мына аудан басшысының қолдауымен биылғы бізге Төлебе ауданына құрылғанына 90 жыл мерекелік іс-шарамыз аталып өтіп жатыр. Осы іс-шараға байланысты аудан басшысының қолдауымен биылғы жылы бізге көптеген мынау абаттандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жалпы тоқтала кететін болатын болсам, бірінші мөлтек ауданның өзіне 3 жерге заманауи 129 миллион теңгеге 3 жерге заманауи ойын алаңшасы, спорттық қондырғылар қойылып берілді. Осы қазан айының соңына дейін толық аяқтап қабылдап алатын боламыз. Және мынау аудан басшысының қолдауымен, сол кісінің ұсынысымен 90 жылдыққа байланысты үлгілі елді мекен, үлгілі аула, үлгілі көше деген мына номинация осындай бір іс-шара ұйымдастырылған болатын жылдың басында. Бұл іс-шарамызға қазір мәресіне жетті. Бұл іс-шараға да аудан бюджеті есебінен 37,5 миллион теңге қаржы қаралып, үш жеңімпазға заманауи кейінгі үлгідегі мынау диск площадкамен спорт қондырғыларын қойып беріп жатырмыз. Және мынау атап айтатын болатын болса, мысалы үшін үлгілі көше жеңімпазы болып, мына Көксейек ауыл округі, Көксейектің үлкен көшесі, орталық көшесі бана бірінші орын иегері болып, бұл кісілерге бана марапаттың біреуін осы кісілерге беріп жатырмыз. Және мынау үлгілі ауыл деген мынау номинация бойынша Қоғалы ауыл округ Ұзынарық елді мекені бірінші орынға жайғасып, бұл ауыл округіне де, осы Ұзынарық елді мекеніне де заманауи ойын алаңшасымен бана спорттық құрылғылар орнатып беріп жатырмыз. Және банағы үлгілі аула номинациясы бойынша осы Алатау ауыл округі Қосағаш елді мекені Сақ Апкерімұлы 30-шы үйдің белгіленіп жеңімпаз болып танылды. Бұл тұрғын үйдің осы Қосағаш елді мекеніне де осындай заманауи ойын алаңшалар қойып беріп жатырмыз. Одан бөлек биыл мына біздің ауданымыздың 90 жылдығына байланысты қазір өздеріңіз де көресіздер етін ауыл құрылысы. Мына өзіміздің мына рухани өзіміздің қазақи салт дәстүрімізді мынау рухани құндылықтарымызды көрсете білу үшін керемет бір аудандық бюджет есебінен 44 миллион теңгеге етін ауылдың құрылысы басталып жатыр. Осы қазан айының 20-сына ол жұмыстар толық аяқталып мына халықтың игілігіне берілетін болады. Ол жерде де мына керемет өзіміздің алты бақанымыз, керемет кезіндегі мынау арабаларымыз, мүсіндеріміз, киіз үйлеріміз,
кәм садақ ататын жеріміз бөлек, одан бөлек мынау тоғызқұмалақ ойнайтын жерлеріміз өз алдына бөлек, асық ойнайтын жерлеріміз өз алдына бөлек. Жалпы біздің кәдімгі қазақтың салт-дәстүрін дәріптейтін керемет дүниелер бар. Оны қазір өзіңіз де көрсетеміз. Осы құрылыстарымыз жүріп жатыр. Одан бөлек мынау Аққұм ауылы округінде 4 шақырым болатын аяқ жол салынып жатыр. 1 мамыр ауылы округінде Зағанбар елді мекенінде 2 шақырым аяқ жол салынып жатыр мына тұрғындарымыз үшін. Зертас ауылы округінде спорт кешені салып беріп жатырмыз. Спорт кешенін, балаларға арналған спорт кешенін салып беріп жатырмыз осы абаттандыру аясында. Мынау Келтас ауылы округі Сұлтанабад елді мекеніне дәл осындай спорт кешенін салынып жатыр. Қоғалы ауылы округінде де мына балдар үшін биыл балалар жылы болғандықтан сол жерде де өткен жылы салынған спорт кешендері бар еді. Соның астында газон төсеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Мынау Әңгірата елді мекені, мынау қазір мына төбедегі қазықтыққа көтеріліп барған жерде Әңгірата деген елді мекендер. Ол жерге де мына биылғы 90 жылдыққа байланысты керемет мына аллея салып беріп жатырмыз. Абаттандыру бойынша да сол сияқты мынау Леңгір қаласының өзінде биылғы жылдың өзінде орталық саябағымызға үлкен күрделі жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Леңгірдің бағанағы мөлтек ауданында тәуелсіздік саябағымыз бар, оған үлкен күрделі жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Леңгір қаласына Арбат орталық көшеге Арбат салу жұмыстары жүріп жатыр. Одан бөлек және мына Көксейек ауылы округіне көтерілген кезде мына 490 жылдығымызға байланысты мына Төле би бабамыздың өзінің сол жердегі суретімен бірге және мынау осы бабамыздың жүріп өткен жолдарын дәріптейтін үлкен жазбаша бір тақтайша қойылып ол жерге абаттандыру жұмыстары жүріп жатыр. Және биылғы жылы мына 90 жылдыққа байланысты осы қазан айының соңына дейін бізде 90 жылдықтың іс шаралары өтеді деп жоспарлануда. Жеке кәсіпкер мына Әсет Қайыпбеков, Әсет деген азаматтың демеушілігімен үлкен Төле би бабамыздың кесенесі қойылып жатыр. Осы айдың соңында, осы қазан айының соңында ол жұмыстарды да толық аяқтап бабамыздың кесенесін ашатын боламыз. Жалпы абаттандыру бойынша да көптеген жұмыстар жүріп жатыр. Мына ағаш егу жұмыстары, мынау көркейту, көгалдандыру жұмыстары, ол бізде ол таулы аймақ болғаннан кейін бізде мына туристер көп келеді. Бұл жұмыс бізде күн тәртібінен түскен емес. Ол күнделікті жұмыс жүріп жатыр. Жалпы мынау түнгі жарық бойынша да қысқаша тоқтала кететін болсам, жалпы бізде аудан бойынша 55 елді мекен болатын болса, 55 елді мекен болатын болса, осы 55 елді мекеннің 48 елді мекені толық түнгі жарықпен қамтылған, орталықтан алған түнгі жарықпен қамтылған. Леңгір қаласында да көптеген жұмыстар жүріп жатыр. Биылғы жылдың өзінде, жалпы 22 жылдың өзінде 13 елді мекенге түнгі жарық шамдары орнатылып жатыр. Одан бөлек Леңгір қаласының 5 көшесіне түнгі жарық шамдары орнатылып жатыр. Нақты қысқаша түсінікті болу үшін жалпы аудан бойынша 121-де 5 шақырым жерге түнгі жарық орнаттық. 121-де 5 шақырым жерге түнгі жарық орнаттық. Пайыздық көрсеткішпен айтатын болатын болсам, биылғы жылдың соңына дейін 95-те 5% түнгі жарық орнатып біттік. Ол деген біздің аудан үшін ол үлкен көрсеткіш деп біз өзіміз санаймыз. Бірінші кезекте үлкен жолдың бойларында. Үлкен жолдардың бойларына бағанағы балалар балабақшасы, мектептеріміз, мынау медпункттарымыз, мынау кітапханаларымыз, мәдениет үйлеріміздің бәрі барлық ауыл округінде үлкен жолдың бойына орналасқан. Сол себептен біз қазір бірінші кезекте үлкен жолдың бойлары, аудандық маңызы бар жолдарымыз, облыстық маңызы бар жолдарымыз және ішкі көшелеріміздің үлкен жолдары почти 100% бітті деп есептесек болады. Түнгі жарық бойынша мынау демалыс орындарға баратын, мысалы Таусамал демалыс орнына баратын көшелеріміз осы Леңгір қаласынан шыққаннан Таусамалына кіргенге дейін түнгі жарқырап тұр. Мына Бүргілік шатқалымызға баратын жолдарымызда осы Леңгір қаласынан шыққаннан Бүргілікке барғанша барлық елді мекендер толық түнгі жарықпен қамтылған. Қазір мына қаладан кірген кезде түнде кірсеңіздер көресіздер, бізде осы Леңгір қаласының ішкі көшелері, сыртқы көшелері, аудандық облыс бар маңызы барлар толық түнгі жарықпен қамтылған. Жалпы бізде осы жиққа өзіміздің осы тұрғын үй коммуналдық шаруашылық жолаушылар көлігіне тиесілі бізде екі мекеме бар. Біреуі осы Леңгір су мекемесі мен біреуі Жар жол деген мекеме. Жар жол деген мекеменің тікелей атқаратын міндеті ол біздің осы аудан бойынша көшелерімізді жарықтандыру және мынау жол бойындағы жолақтар сызу, мына жол кедергілерін орнату және осы
мектептердин алдарына знактар коюудун баарын сол мекеме айлансады. Жалпы өткөндө биз осы тамыз айынын соңунда осы аудан боюнча бизде жалпы 68 мектеп болгон болсо, бардык мектептин алдындагы осы жолаксыз жумуштарын да жаңалаган болабыз. Бул жумуштарды осы караш айынын соңунда тагы да бир жаңалап чыккан болатынбыз. Шалгай ауылдарда баарын ол банагы облыстык маңызы бар жолдорду осы оңтүстүк жолдор мекемеси бар, алар өз тарапынан жасап чыгат. Биз мына аудандык маңызы бар жолдорубуз менен ички көчөлөрүбүздүн боюнда орналашкан барлык нысандарга банагы бала бакча, мектептер, сол сыяктуу мына адам көп жүрөтүн, балдар көп жүрөтүн чогулган мекемелердин алдындарын ол банагы сызык сызуу, бана жол кедергилерин коюу ол биздин кызметибиздин нерсе, аны биз жүргүзүп жатабыз. Жана мына өзүм айтып отурмун, мына жол газ жол салынгалы бери мына тургундардан бизге көп мына арыз чагымдар көп түшүүдө. Машиналар катты жүрүп жатыр. Эми мурун эски жол болгондон кийин энди чай жүрөтүн болсо, азыр мына жаңы жол салынгандан кийин көлүктөр өтө катты жүргөндүктөн баардык ауыл округунун мына жол кедергилерин коюу, жол кедергилерин коюу сыяктуу бизге көптөгөн усунуштар түшүп жатыр. Onu biz okurtların bizge usun tüsüyordu. Biz onun kadını özümüzün işkisler bölümüne jiberemiz. İşkisler bölümü bizge uyğarım berse, biz uyğarım bergen günü barlık okurtka koyup ber jatırmız. Biz işkisler bölümü uyğarım bermese, biz onu koyalmayız. Biz de jalpı özümüzge koyulgan karajatımız jetedi. Biz barlık avul okurtların, banağı jol kedergilerin koyuğa, banağı ızınaktardı koyuğa, banağı özümüzge tiyesilik öşelerden, ak jolaktarını sızuğa bizim mümkündükümüz bar. Onu жумуш жасап атабыз. Бизде жалпы аудан боюнча сергек казыр тана сергек орнатылган жок. Бийылкы жылы 22-жылы 5 жерге сергек коямыз деп коюлат деп жоспарлап, казыр орундарын белгилеп, казыр облыс башкармалары менен акылдашып отурмуз. Бийыл жылдын соңуна чейин 5 жерге сергек коюлатын болады. Жалпы Шымкент қаласынан кирип келе жаткан кезде мынау Келтас ауыл округуна, Көксөйек ауыл округуна бир жерге, мына Алатау ауыл округуна Леңгір қаласына екі жерге қойылады деп күтілуде. Өткен жылы 21-ші жылы аудандық бюджет есебінен 81 миллион теңге, 85 миллион теңге қаржы бөліп, жалпы аудан бойынша 45 жерге камера орнатылды. 45 жерге камера орнатылды. Қазір біз ауданды бана 55 елді мекеніміз болатын болса, барлық елді мекендерді біз осы камера байланысы арқылы біз көріп отыра аламыз. Бүгінгі өзіңіз де қазір көрген шығарсыз, мынау бізден кейінгі бөлмеге кірсеңіз, полный барлық елді мекеннің камералары. Ол бізге біз 45 камера, ол өткен жылғы 21-ші жылы қойылған камераны айтып отырмын. Жалпы бізде 80-ге жуық камера жұмыс жасап тұр. Ол жерден тек бағанағы сергек емес, бірақ біз бағанағыдай осы мынау жол көлік оқиғаларын алдын алу қауіпсіздігін, мына ұрлық бар, басқа бар, соның бәрін қауіпсіздігін алдын алу мақсатында біз қазір барлық камераларды орталықтандырған жүйеге қосып, осы өзіміз осы жерде тікелей оған маман бөлінген күнделікті оны біз қарап отырамыз. Алдағы ағайын бүгінде мемлекеттік қызметтердің басым бөлігін аудан орталығына сабылмай ауылдық округте пайдалануға мүмкіндік алған. Айта кетейік, аймақтарда интернеттің қолжетімді болуы елдің цифрлық дамуындағы стратегиялық маңызды мәселе. Себебі мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына арнаған жолдауында ең алдымен цифрлық теңсіздікті жою, интернетке барынша қолжетімділікті және барлық азаматтардың сапалы байланысқа қосылуын қамтамасыз ету қажет екендігін атап өткен болатын. Цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігі мен Кесел акционерлік қоғам арасында түзілген меморандумға сәйкес, мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында аудандағы байланыс деңгейі төмен елді мекендеріне мобильді интернет жүргізу және оның жылдамдығын қамту аймағын ұлғайту ағымдағы жылдың соңына дейін жоспарланған. Цифрландыру интернет мәселелері бойынша айта кетсем, осы интернеттің қолжетімді болуы біздің еліміздің цифрлық дамуындағы маңызды стратегиялық мәселелердің бірі болып табылады. Еліміздің президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы өзінің халқына жолдауында цифрлық теңсіздікті жою, барлық азаматтардың сапалы байланыспен қамтамасыз ету керек екендігін атап өткен болатын. Осы біздегі салалық министрлік цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігімен Кесел акционерлік қоғамы арасындағы мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында еліміздің түкпір-түкпіріндегі елді мекендерді мобильді интернетпен қамтамасыз ету жоспары жолға қойылған. Тиісінше осы бағытта біздің ауданда да жұмыстар атқарылды. Жалпы Төле би ауданында 55 елді мекен бар. Осы жылдың жоспарына сәйкес бізде 13 ауылдық округте жаңа мачталық антенналар орнату
Jani 4 el mekende sol matçalık antennalarda jaңғырту, modernizasiya jumıstar jospara koyulgan. Kazır tanda bul kezen kezeңмен жүзөгө асырылды. Жалпы бул мобилдик интернет өздеріңізге белгілі 2G, 3G, 4G нелерді қамтыды байланысты. 2G байланысымен, мобильді байланысымен 54 елді мекен қамтылған, 3G байланысымен 42 елді мекен, ал 4G байланыс, мобильді байланысымен 20 елді мекен қамтамасыз етілген. Жаңа атап өткендей, осы жылдың соңына дейін жоспарланған жұмыстар кезең-кезеңмен жүзеге асырылатын болады. Бұл жерде ең басты мақсат тұрғындардың сапалы мобильді интернетке қол жетуін қамтамасыз ету болып табылады. Мобильді интернетпен қатар ауданымызда оптоталшықты желіге желілер орнату дұрыс жолға қойылған. Қала ауылдық әкім аппараттарында, ғимараттарында яғни осы оптоталшықты желіге қосылған бір қала 12 ауылдық округ әкім аппараттарында. Сондай-ақ білім беру мекемелері жаңа мектептерде 34 мектепте осы оптоталшықты желіге қосу жұмыстары жүргізілген. Фельдшер амбулаторлық пункт дейміз ғой. 32 фабқа осы оптоталшықты желі байланысы орнатылған. 26 ауылда осы оптоталшық желілер орналастырған. Яғни бұл жерде баста Қазақтелеком және Транстелеком акционерлік қоғамдар тарапынан орнатылған. Бізде қазір осы жылы қоғамдық орындарға Wi-Fi орнату жұмыстары қолға алынды. Үлкен мегаполистердің тәжірибесіне сүйене отырып, биылғы жылы аудан орталығы Леңгір қаласында үш жерге орнаттық. Біріншісі аудандық мәдениет үйінің алдында орталық алаңға Тәуелсіздік және жастар саябағында орнатылды. Бұл жерде аудан тұрғындары мен қонақтар үшін қолайлы жағдай жасау мақсатында орнатылған. Келушілер Wi-Fi-ға қосылып, ән тыңдап, видео көріп, кез келген нәрсені жүктеп алуға, әлеуметтік желілерді пайдалана алады. Қолжетімді интернетпен қамтамасыз етілген. Алдағы уақыттарда да өзге елді мекендерге орнату жоспарда бар. Енді халық санына қарай кезең-кезеңмен жүзеге асыратын болады. Біздің әкімшілік тарапынан ұсыныстар беріліп, тиісті басқармамен жұмыс жасалатын болады. Сондай-ақ осы қазір цифрландырудың дамыған заманы болып тұр ғой. Енді ауданда қоғамдық тәртіп, жол көлік оқиғаларының құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында Түркістан облысында құқық бұзушылық профилактикасының 20-22 жылдарда жоспарына сәйкес ауданымызда 23 мекенжайға 46 бейнекамералар орнатылған. Оның ішінде тоқтала кететін болсақ, 33 камера аудан орталығы Леңгір қаласында, Келтас ауылдық округінде 9 камера, Алатау ауылдық округінде 2 камера, 1 мамыр ауылдық округінде 2 камера орнатылған. Бұл камералар қоғамдық тәртіп бақылауға, құқық бұзушының алдын алуға, жол көлік оқиғаларының алдын алуға өзінің септігін тигізіп жатыр. Бұл да бір цифрландырудың көмегі деп ойлаймын. Қазір кабинет бізде бейнеконференс кабинет деп аталады. Цифрландырудың көмегімен қазіргі көптеген жиналыстарды осы бейнеконференс байланыс арқылы жүргізіп жатыр. Облыс орталығында болып жатқан жиналысқа осы аудан әкімдігінен қашықтан қосылу мүмкіндігі қарастырылған. Және де біздің өзіміздің ауылдық округтермен де жиналыстарды осы бейнеконференс байланыс арқылы жүргізіп, цифрландырудың арқасында жұмыс оңтайланып жатыр. Сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бағытында және де цифрландыру қағидатын ілгерілету бағытында Төле би ауданы әкімдік аппаратында 2020 жылы наурыз айында халықтық кеңсе іске қосылды. Халықтық кеңсе ол сервистік әкімдік. Сервистік әкімдікте ауыл шаруашылығы, тұрғын үй саласы, сәулет және қала құрылысы, мемлекет қызмет салалары бойынша келушілерге қызмет көрсетіледі. Ол жерде 5 қызметкер жұмыс жасайды. Дүйсенбі жұма күндері сағат 9-дан кешкі 7-ге дейін жұмыс жасайды. Аудан тұрғындар келіп, өздеріне қажетті кеңестер, консультациялар, мемлекеттік қызмет ала алады.
Мысалы айта кететін болсақ, 21 жылы көрсетілген мемлекеттік қызметтер саны осы халықты кеңседе 2775 құраса, сәулет және қала құрылысы саласындағы көрсетілген қызметтер 1400 құрап отыр. Сонымен қатар тұрғын үй қатынастар саласы 1155 қызмет көрсетілген, 217 қызмет ауыл шаруашылығы саласы бойынша қызмет көрсетілген халықты кеңседе. 2020 жылы аудан әкім аппаратында ашылды дедік. Сонымен қатар осы жақында біз халық саны бойынша халық көп орналасқан ауылдық округтер, яғни Көксәйек және 1 мамыр ауылдық округтерінде осы халықты кеңсе аштық. Көксәйек ауылдық округінде 20 жылы ашылды, 1 мамырда осы 22 жылы халықты кеңсе іске қосылды. Жұмыспен қамту, жер қатынастары, ауыл шаруашылық, тұрғын үй саласы, мемлекеттік қызмет сала мамандары келушілерге қызмет алушыларға қызмет көрсетеді. Бұл фронт офис тұрғындардың, азаматтардың қызмет алуын жеңілдетіп, жұмысты жүйелендіруге алып келді, оңтайландыруға жұмыстарды. Қазір бізде е-өтініш ақпарат жүйесі жұмыс жасайды. Ол жерге азаматтар өзін өтініш арыз шағымдарын тастайды. Тиісінше қатысты бөлім соған жауап беріп, бөлім алдығы көрік жауап береді. Ал сандық мәліметіне келетін болсақ, е-өтінішке осы 9 ай ішінде 2143 өтініш келіп түскен, оның ішінде 533-ші осы аудан әкім аппаратына келіп түскен. Қараусыз қалмайды, уақытысында нақты жауап беруге жұмыс жасалады. Халықтық кеңсеге қайта оралатын болсақ, алдағы уақыттарда да осындай халықтық кеңселерді басқа нелер жоспарда бар орнату. Халық кеңсе орнатылмаған әкімшіліктерде бізде өзін-өзі қызмет көрсету бұрыштар ұйымдастырылған. Ол жерде арнай компьютер белгіленіп, арнай орын бөлінген. Келген тұрғын азамат келіп өзіне қажетті мемлекет қызмет ала алады. Жаңа ЕГОВ электронды портал арқылы өзінің электронды цифрлық қолтаңбасымен жеке кабинетіне кіріп, өзіне қажетті анықтамаларды, көптеген қызметтер алу мүмкіндігі қарастырылған. Осы жылы мемлекет басшысының жарлығына сәйкес барлық деңгейде әкімдер жылына бір рет есеп беретін болса, биылғы жылдан бастап әр 90 сайын, яғни жылына 4 рет халықпен кездесіп, есепті кездесулер өткізеді. Біздің аудан әкімінде қазір әр 90 сайын тұрғындармен халықпен кездесулер жүргізуде. Бізде жеке қабылдау арнайы бір күн белгіліп, әр аптаның 80 күндері жеке қабылдаулар өткізіледі. Одан бөлек елді мекенге барып есептік кездесу барысында ол жерде де тағы жеке қабылдау. Яғни қазір аудан басшысымен тұрғындардың көкейіндегі мәселелер, сұрақтарын қойып, өзінің жауабын алып жүр. Бізде арнайы хатшылық жұмыс жасайды, жеке қабылдауға алдын ала хабарласып, жазылып, кездесуге келе алады. Ұялы телефон, жұмыс телефоны арқылы жазыла алады. Биыл осы жыл басынан бері аудан басшысы 264 азамат жеке қабылдаған, өзінің жеке сұрақтары бойынша. Сондай-ақ ауылы өкіріктері дербес бөлім басшылары тарапынан 428 азаматы жеке қабылдап, сұрақтары мәселелер бойынша кездесу өткен. Цифрландырудың дамуы осы жергілікті атқарушы билікпен халықтың байланысын арттырды десек те болады. Қазір халық үніне құлақ асатын мемлекет басшысының тұжырымдамасына сәйкес Айкөмек 109 орталығы ашылған, тәулік бойы қызмет көрсетеді үзіліссіз. Ол жерде тұрғындар өздерінің сұрақтарын осы орталыққа хабарласа отырып, өздерінің сұрақтар мәселелерін айта алады. Тиісті бөлім тарапынан жауап беріліп, мәселені шешуіне жұмыс жасалады. Айкөмек 109 орталығы осы аудан тұрғындарымен, жергілікті билік өкілдерімен байланысты орталықта тиімді жұмыс нәтижесін көрсетіп келеді қазір уақытта. Қызмет алуды тиімді қылу, оңтайландыру бағытында бізде қазір е-қолдау терминалдар орнатылды. Яғни 4 ауылдық, 4 елді мекенде Зертас, Қасқасу, Жоғарғы Ақсу, Қоғалы елді мекендеріне осы Қазақтелеком акционерлік қоғамының е-қолдау терминалдары, POS терминалдары орнатылды. Бұл терминалдың артықшылығы, бұл терминалдың көмегімен ауыл тұрғындары
акша аударымдарын, электрондук мемлекеттик кызматтарды алууга, авиа жана темир жол билеттерин сатып алууга мүмкүндүк ала алат. Е-колдоо Казактелеком акционер коомунун е-колдоо терминалы ошо Коол ауылдык округунда орнотулган. Дал ошондой интернетке кол жетимде терминал будан Коол ауылдык округунан бөлөк Зертас, Каскасуу, Жогору Аксуу ауылдык округтөрүндө орношкан. Бул терминалдын көмөгү менен ауыл тургундары, азаматтар акча аударымдарын жасалат, өздөрүнө кажеттүү мемлекеттик кызматтарды ала алат, аныктамаларды алып жүктөп алууга болот. Ал үчүн жана USB флешкасын пайдалануу аркылуу. Жана да бир артыкчылыктары бул жерде авиа темир жол билеттерин сатып алууга болот. Сондай ак түрлү заттарга тапшырыш берип, курьерлик кызметти пайдаланыла алат. Интернет менен камтамасыз этилген, яны казыр гана цифрландуунун таа бир көрүнүшү деп айтууга болот. Тегин кол жетимде аудан орталыгына бармай ак ошол жерде көптөгөн кызмет түрлөрүн алууга болот. Бул терминал электрондук кызметтердин толук спектрин камтыган. USB коскучтар менен пайдаланышы идентификация үчүн биометрикалык деректерди окуу жүйөсү менен камтылган. Төл кужат тапшырыш берүүгө болот, бир зат тапшырыш берип, аны курьерлик жеткизүүгө тапшырыш берүүгө, жана кез келген нерсени сатып алууга жана да дарыгердин кезегине жазылуу сыяктуу кызматтарды жасай алат. Жалпы Төлөби ауданынын оңтүстүк чыгышында орналашкан, аудан орталыгынан 30 км, облус орталыгы Түркістан қаласынан 250 км қашықтықта орналасқан біздің округ. Жалпы айтқан кезде табиғи жер бедері қырлы сайлы болып келеді, өйткені таулың бөктерінде орналасқан. Енді біздің Қоғалы ауылдық округінде 3 елді мекен, Диханкөл, Ұзынарық, Алшалы. Бұл елді мекендерді жалпы қорыта айтқан кезде 3888-ге жуық халық мекендейді. Нақты айтатын болсақ, 624 үй бар. Үш елді мекенімізде де мектептеріміз бар. Күрделі жөндеуден өткен, талапқа сәйкес. Екі балабақшамыз бар. Балабақшада 110-ға жуық балапандарымыз тәрбие алады. Үш жаңағы медициналық орындарымыз бар. Кішігірім. Ол жерде де білікті мамандар жұмыс жасайды. Ауыз су мәселесі толық шешілген. 24 сағат су ішеді. Бұған дейін әрине проблема болып келген мәселе болып, аудандық бюджеттен қаржы бөлініп, сол оқылықтың алдын алайық деп, ол ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізіліп, үш ауылда да, қазір үш ауылымызда 24 сағат су ішеді. Ағын су бойынша Науытсай, Қоғалы, Ұзын каналдары біздің округке таудан бастап алған су көздерінен келіп ауылға құяды. Олмен де шаруаларымыз өз жаңағы қажетті суларын тұтынып, шаруаларын дөңгелетіп отыр. Негізінен ауыл тұрғындарының айналысатын кәсібі ол осы ауыл шаруашылығы, оның ішінде мал шаруашылығы, оның егін шаруашылығы. Нақты айтатын болсақ, мынау қымыз өндірісі, сүт өндірісі, төрт түліктің. Одан кейін етті бағыттағы бордақылап таратып жатады. Енді егістікке келетін болсақ, сол төрт түлікке қысқа азықтарын дайындайды. Ерте көктемде күзде бидайлар егеді, жұмышқалар егеді, мақсарлар егеді, арпалар егеді дегендей, сол егістікпен осылай айналысып жатқан жөні бар. Сонымен қоса мақтанат айтатын дүние, Құдайбақ шаруашылық қожалығында 5 гектар жерге малина, клубника, ежевика деген іспетті өнімдер егілген. Ол да қазір тамаша өнім беріп, жаңағыдай егістіктің егелері, яғни шаруа қожалықтың егелері қазір клиенттеріне дейді, тұтынушыларға жеткізе алмай жатқан жағдайы бар. Ол да өте жақсы нәрсе. Әрине жер анаға ексең өз өнімін несін беріп жатады ғой. Сонымен қоса мынау 25 гектарға егілген алма бауымыз бар. Қазір тамалашылай жатармыз. Ол да биыл жақсы өнім беріп отыр. Осындай ірі жаңағы өндіріс орындарымыз бар. Негізінен біздің Диханкөлді білесіздер, қымызменен аты шыққан. Негізінен Диханкөл ауылы осы қымыз өндірісімен айналысады. Сонау ежелден келе жатқан ата бабамыздың дәстүрі бойынша қымыз өндірісін алға қойған ел. Өйткені нақты айтатын болсам, 304 үй болатын болса ауыл бойынша, кез келген төрт үйдің кемінде екеуінде, үшеуінде үйінде бие байлаулы тұрады. Өз маусымында, яғни жаз мезгілінде. Енді күздің күндері кейбіреулері сатып жіберуі мүмкін,
кейбирлери башка да жагдай болуу мүмкүн. Негизинен жаз мезгилинде кымыз менен толук жагдай 4 үйдүн кеминде 2-3ү айналысып жатат. Энди акимчилик саласында азыр заман талабына сайкес өмүр агымы өз орнунда турмайт. Биздин де округубузда осы цифрлык Казакстан, осы алга илгерилөө деген светте жумуштар жүргүзүлүүдө. Накт айтатын болсак, пандемия кезинде биз байкадык, көрдүк, устаздарыбыз, окуучуларыбыз онлайн окууда өтө катты кыйналды. Өзүбүз де онлайн жумуш жасап кыйналган жөнүбүз бар. Сону аудан башчылыгына үлкен алгыс билдиребиз. Алшалыга, Узунарыкка, Дыйканкөлгө кесел абоненти мунара кеп койду. Базаларын қазір үш ауылымызда интернет жақсы ұстайды. Тек Дыйханкөлде біз Узынабай орналасқан үлкен ауыл болғаннан кейін ол жақта сәл бәсеңдеу болып отыр. Алу деңгейі, антенаның алу деңгейі жетпей жатыр. Оған қарамастан тағы да биылға осы Дыйханкөл ауылына Билайн компаниясы тағы да антенасына кеп қоймақшы. Сонымен сол оқылықтың алдын аламыз деген ойдамыз. Осы жұмысқа алғашқы келген кезде біз аудан орталығына жиналыс болса, сол жаққа шапқылап, қаншама уақытымыз кетіп, жолдың өзіне кемінде 40 минут bir saat vakit kettik. Baruğunuz var, keluğunuz var. Sol jinalıslardık. Hazır online türünde ötküzemiz VKS'pen. Selektorlık türde de vayt çatat. Oğun da bizde kuantat. Ләжі болса елдің қасында болған жақсы ғой, қай уақытта да. Сол жағына қуанамыз. Одан кейін мынау өз-өзіне қызмет көрсету бұрышы деген дүние бар. Оны енді ауыл тұрғындары барлығы толық меңгерген деп айтсам өтірік айтқаным болар. Бірақ мамандарымыз келген кісілерге көмектесіп жатыр. Негізінен ол кісілер өздері келіп, өздері пайдалану керек. Арнайы терминалымыз бар. Сол терминалға жаңағы жеке күлішімен келіп, өзіне қажетті дүниелердің бәрін алуға болады. Ол жерде банктік қызметтер бар. Зейнетақы қорында туралы мәліметті алуға болады. Қысқасы айтқан кезде кішігірім электронды үкімет десек те болатын шығар. Бірақ әрине оның барлығын тұрғындар түсіне бермейді. Осындағы арнайы мамандарды бекіткенбіз, келген кісілерге толық көмектесіп жатыр. Ауыл әкімі бейсенбі күні қабылдаймын. Мамандар күнделікті қабылдайды. Жыл басынан бері 44 арыз шағым түскен. Оның барлығы жеке тұлғадан, заңды тұлғалардан түспеген арыз шағым. Басымыз сол жер мәселесі, осы ауылға қатысты дүниелер. Қазір кез келген өтініштің барлығы электрондық базаға тіркеледі, өтініш. Әрине, оның өзінің уақытысы бар. Егер жеде күрделі болып, ары қарай зерттеу жұмыстары, тағы да дамыту жұмыстары керек болып жатса, тиісінше заң аясында ары қарай созуға мүмкіндігіміз бар. Бірақ негізгі өтініштердің көбісі өз уақытымен жауап беріледі. Егер де сол өтініш қаралмай, уақытысы өтіп кеткен жағдай болатын болса, біздерге шара қолданылады. Ол құзырлы органдар оны бақылап отырады. Оны аудан әкімдігі, облыстық әкімдігінен және де құзырлы органдардан бақыланып отырылады. Соны айтқым келетіні қазір халықты тыңдайтын, халықты естейтін үкімет қой, мемлекет дейді. Сондықтан да кез келген өтініш ол қараусыз қалмайды. Өйткені базаға тіркелгеннен кейін оның өзінің срогы бар. Оған жауап беру мерзімі бар. Және де қазір жауап берілген кезде ат үсті сылбырт жауап беруге де болмайды. Нақты дәйекті фактілермен өтініш жазушы, арыз жазушы тұлғаға қанағаттандырлықтай жауап беруге біз міндеттіміз. Ол біздің жұмысымыз. Қазіргі елдің президенттің негізі қойып жатқан талаптарының бірі осы. Елді тыңдай білуіміз керек. Елдің айтқанына құлақ асып оған жауап беруіміз керек. Және де оған жауап бере қоя салмай, тиісінше соның аясында жұмыс жасап жатырмыз. Президентіміздің жарлығына сәйкес аудан әкімдері 90-ына бір мәрте, ауыл әкімдері ай сайын есеп береміз. Енді ол әрине біз есеп берген кезде ол ресми түрде есеп береміз, халықпен кездесеміз. Ал негізінен күнде осы ауылдың ішіндеміз, арлаймыз, жаяу жүреміз, барынша сол кезде күнделікті жолып жатамыз. Әрине жиналыс болғаннан кейін ол жерде әрине хаттама толтырылады. Хаттама толтырылған сәтте оның кейбір мәселені көтерген кісілер мерзімін сол кезде сұрайды, болмаса өзіміз ақ осындай мерзім қойып осынша мерзімді жауап береміз дейміз. Жа болмаса біздің округте үш қана елді мекен, яғни Дыйханкөлде осы айды өткізсек, келесі ай одан кейінгі айда сол аяққа айналып барып қаламыз да. Сол кезде ол халық соны сұрайды. Сол кезде біз жаңағыдай қалайша айтқан кезде халықтың алдында ұялмау үшін біз соған жұмыс жасаймыз. Бұл бастама өте тиімді деп мен ойлаймын. Енді мен халықтың сенімін пәлен деп айта алмаймын. Мен әкімшілік қызметкер ретінде ел тұрғындарын айтқым келеді. Президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың бастап жатқан бастамалары, жаңа Қазақстан идеясы, әділетті Қазақстан бастамалары,
кешеге гана жолдоодун өзүндө канчама маселелер көтөрүлдү. Мынау улуттук кордон 18 жашка дейинки балдарга жеке шот ашуу. Ол ауыл тургундарынын болсун, кала тургундарынын болсун, ар бир казакстандыктын көкөйүндө жүргөн маселе эле бул. Одан кийин зейнет жашынын жаңагы төмөндөтүлүүү. Сонун кылса бүкүл Казакстан боюнча мынау асфальт жолдорду 2025 жылдарга дейин канагаттануу жагдайга жеткизип, жаңагы деңгээлин көтөрүү маселеси. Аудан аралык ауруканалардын салуу, медицинага көңүл бөлүү, жайлы мектептердин салынуу маселеси. Тагысын тагы өтө жакшы бастамалар көтөрдү. Мен айткым келет жалпы ауыл тургундарына осы эл президентинин баштап жаткан бастамаларын толук колдообуз керек. Цифрландыруу ғылым және инновациялар арқылы технологиялық серпіліс ұлттық жобасын жүзеге асыру аясында елімізде ағымдағы жылы 300 миллион теңгеге 30 стартап қаржыландырылып, 800 мың долларға келісім шарт жасалды. Сондай-ақ IT саласының мамандары дайындалуда. 12 бағдарламалау мектебі ашылып, 250-ден астам халықаралық деңгейдегі бағдарламашылар дайындалды. Айта кететін жайт, Төлеби ауданындағы мамандарда арнайы курстарда цифрландыру саласы бойынша білімдерін жетілдіруде. Табиғаты туризм саласын дамытуға бейімделген ауданда Қазақстан Республикасының туристік саласын дамытудың тұжырымдамасына сәйкес бірінші мәдени туризм бағытында, екінші табиғатқа сай ұйымдастырылған экологиялық туризм, үшіншіден бизнес пен іскерлік қатынастарды дамыту туризмі қолға алынбақ. Өйткені Төлеби ауданында археологиялық, архитектуралық жәдігерлермен қоса кейіннен салынған мәдени ошақтар да жеткілікті. Бұдан бөлек, нарықта сұранысқа ие жеміс-жидек, жаңғақ бауларының қатарын толықтыру да жоспарда бар.